Барлықтарына сәлем. Бұл бізде кезекті лидинг сабағымыз. Осы сақта біз сіздермен matching headings деген тапсырманы қарастыратын боламыз. Бұл тапсырмада бізге не істеу керек? Matching деген сәйкестендіру. Әр heading дегеніміз ол атауы. Атауы деген сияқты. Нәрсені білдіреді. Head деген бас. Бізде параграфтар тізімі болады. Және сол параграфты бір сөйлеммен тұжырымдап қалай жазатынымызды белгілеп алу керек. Мысалы, бізде міне B параграфы тұр. Міне бізде list of headings тұр. Осы B параграфына сәйкес, қандай мынау heading B параграфына сәйкес келетін табуымыз керек. Неге мен V алтыны сызып қойдым? Себебі бұл берілгенде берілген. A параграфы қарындар, мен бұдан бастап тұрмын. A параграфы ол алтыншы болып табылады. Бұл мысал ретінде солай берілген. Жалпы мына видеоның астында толық нұсқасы бар. Қалай жасау керек? Бүкіл параграфты оқу міндетті емес. Ну, бұл номер бірінші нәрсе. Жауап басындағы үш сөйлемде бар. Басындағы үш сөйлемді белгілеп алайық. Міне бір, after, екі, и since, міне үш. Міне басындағы үш сөйлем осы жақта біздің жауабымыз тығылып тұр. Hahnemann's discovery of the principle of homeopathy was accidental. After taking some quinine, бла-бла-бла, кетті. Ойланып көріңдер. Осы параграфке қандай мына атау сәйкес келеді? Мына параграфты қалай атаса болады? Пауза қойып өзен жасап көріңдер. Қарындар, бірінші параграфынан біз көріп тұрмыз. Hahnemann's discovery of the principle of homeopathy was accidental. Аяқ астынан тапты хомеопатияны Hahnemann. Былай істеуші болмаңдар. Hahnemann, о, жауабы Hahnemann. О, екеуі келеді. Жоқ. Hahnemann деп параграфтың атын қоя алмаймыз. Біз айтамыз, Hahnemann-ның жұмысы, Hahnemann-ның өмірі, Hahnemann-ның қатесі деп. Бірақ адамның атауымен параграфты атауға атай алмаймыз. Атауға болмайды емес, мен білмей елестете алмаймын ондай атауды. Қарайық, мына жақта не тұр? After taking some quinine, he notices that he developed malaria-like symptoms. Since malaria patients were treated with quinine, he speculated that possibly malaria is cured by quinine because it causes malaria-like symptoms in healthy people. Не тұр? Бұл жақта бізде сипатталған жалпы хомеопатия неден пайда болды? Hahnemann аяқ астынан тапты. Қалай аяқ астынан тапты? Малярияға қарсы хининді қолданған кезде. Көрдіңдер ме? То есть гомеопатия неден пайда болғанын сипаттап жатыр. Енді қалай ойлайсыңдар? Қандай атау бізде сәйкес болуы мүмкін? Future of homeopathy. Мүмкін бе, мүмкін емес пе? Қалай ойлайсыңдар? Менімше жоқ. Менімше ол қате. Concern деген уайымдар. Хомеопатия жайлы уайым. Жоқ, мен ойымша да келмейді ол. Келесі. Кәдімгі медицинамен салыстыру. Жоқ, мен ойымша да осы жауап дұрыс емес. Ешқандай кәдімгі медицинамен салыстыру жоқ. Hahnemann, мен жаңа айттым, адам атауымен олай келе алмайды. Theoretical and experimental basis. Basis дегеніміз не? Негіздеме. Келе алады. Қарандай. Бізде гомеопатия бар. Гомеопатия эксперименттен пайда болды. И ары қарай теориясы сипатталып жатыр. Мүмкін в дәрілерді дайындау. Мүмкін осы болып қалу мүмкін. Құсайды. Өткен бізде дәрі туралы айтылған. Міне бізде хинин. Бірақ дайындалуы. Бізде дәрінің қалай дайындалып тұрғаны жайлы әңгіме жоқ. Мына жақта. Түсінікті ма? Соқтам нау болмайды. Сонына де, дәрі бар, бірақ дәрінің дайындалуы бар ма? Жоқ, мен таппадым. Debate over effectiveness. Жоқ, debate дегеніміз бір даулар. Мен дауды көрмедім. Артықшылықтар және шектеулері. Жоқ, ол да жоқ. Aspects of treatment бола алуы мүмкін. Бола алуы мүмкін. Но, негізгі мағына, treatment дегеніміз емдеу. Мына параграф негізгі мағынасы емдеу емес. Негізгі мағынасы қалай, неден гомеопатия пайда болды. Және тағы да, егер кішкене
қаз айтайын. Күмән пайда болса, ары қарай оқиық. Параграфты толығымен оқуда ешінесе ол жақта тұрған жоқ. Оқиық. Мен оқып атырмын, сендер де оқып алындар. Иә, ол міне эксперименталды негіздеме және теориялық, міне теориялық негіздемені көрсетейін сендерге, ол міне мынау теориялық негіздеме, міне бізде тұр theoretical basis. Basis дегеніміз база, база деген негіздеме, фундамент. И мына жақта қалған мына ортасында бізде эксперимент сипатталған. Сонда дұрыс жауабымыз бізде V болады, theoretical and experimental basis. Келесі жауапқа көшейік. Сиға көшек тақынан сіз қояйын мен. Егер таба алмасандар, ондай моменттер болады. Арғарай қарай беріндер. Келесі параграфты қарай беріндер. Бір сұрақта тұрып қалмандар. Мега сонына дейін табам деген сияқты. Мына пауза қойып, мына параграфты оқу алындар. И содан кейін талдайық. Кеттік. Басындағы сөйлеміне қараймыз. Міне. Так, 1, 2, 3, міне. 3 сөйлем. Белгілеп қойын мен. Міне бізде тұр. Не деп тұр? The process of making remedies is very precise. Homeopathic remedy is normally a single substance. The substance may be made from plants, minerals and even animals. For example, snake venom, cuttlefish ink. Не туралы әңгіме. Не туралы. Оралайық нарыққа. Гомеопатияның болашағы емес, уайымдар емес, салыстыру жоқ, Ханеман ол барлығында қате, медицин деген дәріні дайындау, я келе алады, міне, process of making remedies, дәріні жасау, мына жақта медицин дегеніміз дәрі ем, remedy дегеніміз ол да дәрі ем, екеу міне синонимдас, дебат жайлы мен әңгіме таппадым. Артықшылықтары және шектеулері ол да туралы жоқ. Емдеудің аспекттары. Осы жауап өте бір түрлі, емдеудің аспекттары кәдімгідей бәріне келетін сияқты. Бірақ ол емес, қараңдар. Емдеудің аспекттері дегеніміз не? Типа, емдеу жаман өтті, емдеу жақсы өтті, емдеуде мынандай қиыншылықтар бар, емдеудің мынандай бір қызық моменттері бар деген сияқты нәрсенің барлығы, оның бәрі aspects of treatment-қа жатады. А бізде мына жақта дәріні дайындау. Міне арғарай оқиық, мен сенің дәлдеп берем. Міне дәріні жасау үшін, міне бізде тұр. Дәріні жасау үшін бізге 90% алкоголь, 10% су, оның ішінде 2-4 апта тұру керек, олардың қарым қатынасы 1-100 дейін деген сияқты алкогольді су сығындысы көрдік, я міне? Міне бүкіл процесс қалай дәрі дайындалуы керек. Осы VI жауап, ой, мынау жеті деген жауап дұрыс, preparation of medicines. Келесі сұраққа өтейік, оқып алыңдар. Мынау точноға тие. Мынау да белгілеп қойдық. И мынаны да белгілеп қойдық. Так, оқып алыңдар. Кеттік. Так. Так, міне мынау бізде. Мынау параграф кішкентай негізі. Ну, сонда да. Қараңдар. Егер сендерде үш сиқырлы, үш емес, бірнеше сөз бар. However, but, nevertheless, notwithstanding, in contrast, controversially, on other hand, деген сияқты сөздер келсе, то есть қарама қайшылықты білдіретін сөздер келсе, оған дейінгі барлығы дұрыс емес дегенді білдіреді. Мысалы, сен сондай әдемісің, көріктісің, мен сені жақсы көремін, бірақ біз бірге бола алмаймыз. Көрдіңдер ма? Бірақ дегенге дейінгі айтылған нәрсенің барлығы рөл ойнамайды. Бізге керегі жалпы адамдар сөйлескенде, бірақтан кейін ғана ең маңыздысы болады. Түсінді ма? Бірақ біз мен бола алмаймын. Міне, ең маңызды осы. Маңызды емес, сен әдемісің, көріктісің, бірақ мен сенімен бола алмаймын, болды. Тура солай рейтингте да. Бірақ дейін
ол жай бір нәрсе айтып келе жатады, о, әдемі, көрікті, бірақ дейді да, біз түсінеміз, бірақ деген сөз бар болса, алайда деген сөз бар болса, одан кейінгісін қарастыруымыз керек. Түсінікті ма? Оған дейін емес, одан кейінгісін қарастыруымыз керек. Сонда ана бірақ толығымен міне, мына алдында болған нәрсені жойып тастайды, мағынасын ауыстырып тастайды. Міне, many conventional doctors claim that homeopathy functions only as a placebo because the dosage is too small. However, the clinical experience of homeopathy shows that the tiny dose can be effective. It works on unconscious people and infants, and it even works on animals. Так, арарай, жаңа біздің талдауымызды басайық. Келесі шақ туралы әңгіме болмады. Уайымдар, я уайым туралы болуы мүмкін. Салыстыру жоқ ешқандай. Debate over effectiveness. Я, мына жақта күмәндар, бір даулар бар. Артықшылықтар және шектеулері. Мен артықшылықтарын таппадым. И емдеу процесінің бір бөлігі. Жоқ, онда таппадым. Емдеу процесін суреттемеді. Екі жауап келе алады. Concerns about homeopathy және debate over effectiveness. Қарана, concern деген уайым. Debate деген дау, бір дау. Оқи, міне, көптеген кәдімгі докторлар, conventional деген мәдени, диплом бар деген сияқты, мәдени докторлар, тұжырымдайды, хомеопатия, жұмыс жасайды, плацебо ретінде ғана, өйткені дозасы кішкентай. Алайда, клиникалық эксперименттар, клиникалық тәжірибе, то есть больницалардағы тәжірибе, хомеопатияның көрсетеді, кішкентай дозалар, can be effective. Осы can деген сөз бізде мына жақта негізгі сөз. Can. Can дегеніміз бола алады, қолынан келеді. Нақты дегенді білдірмейді. Қолынан келеді. Эффективный болуға. Ол жұмыс істейді. Андай бір саналы емес адамдарға және кішкентай инфант деген кішкентай балаға. Сонда әңгіме хомеопатия туралы ма, әлде хомеопатияның жұмысы туралы ма? Хомеопатияның жұмысы туралы әңгіме. Сонда хомеопатияға тиісіп атқан жоқ, мына жақта хомеопатияның эффективнесіне тиісіп атқан. Эффективнес дегеніміз не? Пайдалы әрекет коэффициенті, осылай айтайық. Debate over PAC, осылай айтсақ та болады, иә. Эффективнес деген КПД, егер осы оқитын болсаң, коэффициент полезного действия. Мына жақта біз олар суреттеп тұр. Пайдалы ма? О, пайдалы әсер коэффициенті жоғары ма, әлде төмен ба? Кәдімгі докторлар айтады. Ол пайдалы әрекет коэффициенті жұмыс істей алады тек қана плацебо ретінде, бірақ бәлнестегі тәжірибе көрсетеді, ол міне эффектив, эффектив, ол пайдалы әсер коэффициенті жоғары бола алады дегенді білдіреді. Сонда бізде міне VII болады. Міне осы болады және міне тұр. Соңғы сөйлемде тұр. Controlled clinical studies performed by medical researchers are demonstrating that homeopathy can be an effective method of treatment for many diseases. Көріне ма? Міне тағы да effective method деп тұр. Сонда бізде жауабы 8 болады, debate over effectiveness. Бізде қайталайтам, бізде мына жақта хомеопатия туралы емес, хомеопатияның пайдалы әсер коэффициенті жайлы дау болып жатыр. Мына D параграфында. Осыған мұқият назарда көрінер ма? Сөздер, әр сөз өте-өте үлкен рөлді ойнайды. Мына жақта екі деп жіп-жеңіл белгілей салса болады. Кеттік. Так, мен қате жауаптар сіз, қате болатындар сіз тастайын. Біз оларды үлкен белгілеп қойдық. Нанда белгілеп қойдық. Так. Я болды. И параграфын оқу алындар. Оқу алындар. И содан кейін талдайық. Кеттік. Бірінші сөйлемдерді белгілеп алайық. Олар бізде міне тұр. The most important part of homeopathic treatments lies in the lengthy interview which the homeopath conducts with the patient.
Сонда әңгіме не? Маңызды бөлік, ненің маңызды бөлігі? Хомеопатиялық емдеудің. Ол ұзақ интервью пациентпен жүргізілетін. Сонда міне бізде емдеудің бірінші бөлігі, маңызды бөлігі ол интервью. The idea behind this 1 to 2 hours consultation is to build up a psychological, emotional and physical history of the patient to discover the underlying patterns of the disease. Екінші, бұл интервью не үшін? Адамның психологиясын түсіну алу үшін, ауруын түсіну алу үшін. Homeopath дегеніміз хомеопатияны қолданатын дәрігердің айтады homeopath. Екінші қадамы. То есть бірінші қадамы интервью, екінші қадамы homeopath шешеді қандай дәріні беруге. Prescribe based on closest match between the patient's symptoms and the known symptoms elicited by the medicine in a healthy body. Және a single dose is given for the үшінші қадамы a single dose is given for the shortest period of time necessary to stimulate the body's healing power. Қалай ойлайсың, жауабы не? Менің айдан анық. Өте анық. Келешек туралы әңгіме жоқ. Уайым туралы әңгіме жоқ. Консерн деген уайым. Салыстыру мен таппадым. Артықшылықтары да шектеулері де жоқ. Яғни, aspects of treatment. Емдеу процесінің аспекттері. Аспект дегеніміз не? Бөлік дегенді білдіреді. Жалпы аспект деген сөзді аудармай қойық. Бұл бір түсіндірейін. Аспект дегеніміз бөлік. Бір бөліктері дегенді білдіреді. Міне, емдеу процесінің аспекттері. Бірінші аспект ол интервью, екінші аспект таңдайды, соған сәйкес интервьюге сәйкес дәрі, и үшінші аспект дәріні береді. Міне, белгілі қойын, сары бұл бірінші қадам. Мынау бізде екінші қадам, и мынау бізде үшінші қадам болып тұр. Міне, бізде үш қадам, үш аспекті бар емдеу процесінің. Міне, белгілі қойдым сендерге. Қандай әдемі болып қалды. Келесі F параграфын. Пауза қойып оқылсындар болады. Мен қате жауаптарын тастайын. Все, так, оқып алайық. Кеттік. Бастайық. Міне, басындағы сөйлемдерді белгілеу. Так, бір... 2 и мына жақта міне 3. Негізгі басындағы 3 сөйлемде негізгі қарайды. Ой беріледі. Параграфтың ойы, мәтіннің негізгі ойы бірінші параграфтарда айтылады. Бірінші параграфты оқып түсінсе болады мәтінде ары қарай не болатынын. Тура сол сияқты. Бірінші сөйлемдерді оқып, жалпы параграф не туралы екендігін де түсініп алса болады. Оқиық. How does the concept of homeopathy differ from that of conventional medicine? Мына жақта негізгі нәрсе differ міне. Қалай ажыратылады, қалай ерекшеленеді мәдениетті медицинадан хомеопатия қалай ерекшеленеді. Өте қарапайым, хомеопатия дененің өз-өзін емдеуін тудырады. Оның орнына институтлық кенопонезисенсе. Хомеопатия өз-өзін емдейді. Міне көрінер ма? И кетті арғыры, тағы да бір салыстыру. Another basic difference between conventional medical therapy and homeopathy is in the role of medication. Анда белгілі қойын. Міне, тағы бір салыстыру, көрінер ма? То есть, basic difference, бастапқы ерекшелік, негізгі ерекшелік, тағы бір ерекшелік, негізгі ерекшелік. И мысалы деп кетерет. Қалай ойлесіне, жауап қандай болады? Болашақ туралы әңгіме жоқ. Уайым қайғы туралы әңгіме жоқ. Я, міне, осы жауап дұрыс бізде. Дұрыс, осы жауап дұрыс. Comparison with traditional western medicine. Я, салыстырып тұр. Мәдениетті батыс медицинамен салыстырып тұр. Айырмашылықтары неде? Міне, ерекшеленеді деп, differ деп бізге беріп қойды. Так, кеттік соңғы біздің параграф. Арықта бізде біраз жауаптар кетіп қалды. Екеуді қате. Нау да қате. Нау да болмайды. Ем нау да болмайды. Бізде өзі қанша жауап қалды? Бізде екі жауап қалды. Future of homeopathy. Және advantages and limitations of homeopathy. Қалай ойлесіне не болады?
Елестетейік, бізде барлық жауаптар тұр, бізде ешқандай вариант, барлық вариант дұрыс екендігі деп елестетейік, и артықшылықтан кемшіліктерін табайық. Кеттік. Міне, бірінші сөйлемдері. Міне, бат деп тұр, бат деп тұрса, міне, бізге осы жерге дейін керек. Міне, бат. Мынау, алайда, бірақ деген сөздер өте-өте маңызды. Олар толығымен біздің параграфтың мағынасын басындағы бірінші сөйлемдерді жоққа шығарады. Homeopathy has made significant progress in treating diseases. Міне, жалпы, мына жақта айдан анық түсінікті, болашақ туралы әңгіме жоқ. Оқалысындар, болшақ туралы әңгіме жоқ, сонда жауап AX болады. Ну, дәлдейік, advantages табайық, limitations табайық. In treating diseases, which orthodox medicine finds difficult. Міне бізде артықшылығы, хомеопатия, емдей алады, кәдімгі медицина емдей алмайтын нәрселерді. Міне бізде тұрбінші сөйлемде. Best at dealing with inflammatory conditions, such as arthritis, skin condition, migraines, respiratory problems linked to allergies. Міне, мынаның барлығы артықшылықтары, да, мынаның барлығын белгілесе болады. Міне, мынау артықшылықтары, то есть advantages, бізде advantages, хомеопатия, мынандай. Алайда, деп келді, homeopathy is not an appropriate treatment for degenerative diseases such as emphysema. It cannot treat diseases which destroy tissue, although it can still be beneficial if used in combination with other treatments. Міне бізде не шектеулері осыны гомеопатия, гомеопатия істей алмайды деп тұр. Көрінер ма? Қараңдар. Мына сары мен артықшылықтарын белгілеп қойдым. Міне жасылмен істей алмайды шектеулері. Оның шектеуі қайда гомеопатияның? Ол дегенератив дизизге бара алмайды. Тишюді сындыратын, бұзатын нәрселерді емдей алмайды. А, бізде аяйда бар екен ғой. Екінші хейдингта келе алады. Уайымдар, гомеопатияның уайымдар. Бірақ нақты айтқанда міне артықшылықтарын, кемшіліктерін көрсеттім. И міне ары қарай тағы тұр. The two main advantages of homeotherapy are the low cost of the medications and the rarity of adverse reactions. Міне тағы бір артықшылық тұр. То есть екі артықшылық тұр. Міне advantages табылды. И ары қарай сипатталады. Сонда сары мен мәселеге advantages-ті белгілеп қойдым. Сары мен бояп қояйық. И жасылмен мен сендерге limitations-тарды белгілеп қойдым. Міне осылай табылады. Жалпы параграфты оқу керек, параграфты түсіну керек. Негізі, содан кейін, мен негізі кеңес беремін жалпы бүкіл параграфты оқуға. Мен өзім солай істейім. Matching headings мен үшін бұрында біраз қиындықтар туғызған. Содан кейін, мен бүкіл параграфты оқуды практикадан кейін, осы дағды келеді, бүкіл параграфты оқыдып, бір рет параграфты оқығаннан кейін бірден табуды үйренесіне содан кейін. Енді жалпы кеңестер, стратегиялар, мен не кеңес бере аламын сені? Бірінші, list of headings-тарды оқу алындар. Мұқият оқу алындар, list of, так, бірінші, бастарында бұлай галочкалар пайда болсын. Сендерде так, салыстыру кездестірсем, түсінікті все білем, салыстыру іздем, theoretical experience, так, aspects of treatment, advantages, limitations, деп белгілеп қоясындар бастарында. И содан кейін мәтінге барамыз, содан кейін бұл параграфын оқисындар. Мен негіз кеңес беремін бүкіл параграфты оқуға, осылай тәкші. Үйрендер бүкіл параграфты тез оқуға. Я бұл қиын, я жаңағы әдіс күшті, бірінші сөйлемдерінде жауап тығылып тұрады. Бірақ сонда да 100% жауап табу үшін бүкіл параграфты оқыған дұрыс. Much of headings-ті. Содан кейін кілт сөздерді іздейміз. Мынау future, тірек сөздерді іздейміз. Future деген сияқты, comparison деген сияқты, содан кейін preparation of medicine деген сияқты, debate, advantages, limitations, aspects. Міне осы кілт сөздерді түсініп аламыз. Осы кілт сөздерді, тірек сөздерді содан кейін параграфтан іздейміз. Және практика, осылай тәйі, matching headings-та керегі практика. Я теорияда қазір бәрі сендерге керемет түсінікті, вау, все басыма кірді. Практика керек, себебі олар әдейі осыны headings-тар таңдайды, бір-біріне ұқсас. Жаңа айттым ғой, міне мысал, debate over effectiveness, және concerns about homeopathy, өте ұқсас. Олар бұлай миллиметр параллельно бір-бірінің жанында. Екі өте жақын бір-біріне жауаптар.
Және V, мынау 5-ші хейдингті ол да ұқсас болып табылады. Және aspects of treatment да бір түрлі болып көріну мүмкін. Соқтан жауаптарды, list of headings-тарды мұқият түсінеміз. Содан кейін параграфты оқып, параграфтың мағынасында түсінгендіріз. Осы видеоның астында сендерге жалпы теориялық стратегия берілген, мына мәтін толықтай берілген, жауаптары да жазылған, және тапсырма бар. Сол тапсырманы жасаймыз, тестті орындаймыз да, келесі сабақта кездескенше.